Сәлем. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Амансыз ба? Ден саулығыңыз жақсы ма? Сағат қанша болды? Жұмыс қалай? Ішіңіз аман ба? Малжан аман ба? Атыңыз кім? Армысыз қадірменді ағайын. Сіздер тамашалап отырған Мен қазақпын бағдарламасы өзінің кезекті жұмысын бүгін бастап отыр. Біздің бүгінгі қонағымыз танымал тележурналист, филология ғылымдарының магистрі, ұлт мақтанышы Анна Данченко. Анна, бағдарламамызға қош келдіңіз. Рахмет. Данченко Анна Александровна. 1986 жылы 29 мамырда Қызылорда облысы Арал қаласында туылған. Арал қаласында домбыра сыныбы бойынша музыкалық мектепте оқыған. 2003-2006 жылдары Жұбанов атындағы көпсалалы колледжінің шет тілдері факультетінде ағылшын тілінің мұғалімі мамандығын алып шығады. 2006-2009 жылдары Ақтөбе мемлекеттік педагогикалық институтында ағылшын және неміс тілдері бойынша бакалавр дипломын иемденеді. Ал 2009-2011 жылдары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде шетел филологиясы бойынша магистрлік дәрежесін үздік қорғап шығады. Сол кезден бастап филология факультетінде ағылшын тілінің мұғалімі болып қызмет атқарады. Сондай-ақ 2009 жылдан бастап Анна 31 телеарнаның жаңалықтар бөлімінде жүргізуші корреспондент ретінде жұмыс істеп келеді. Қазақша ән салуды, домбыра тартуды ерекше ұнатады. Өзің жайлы айтып берсеңіз. Менің туған жерім Арал қаласы, Қызылорда облысында дүниеге келдім. Ауылдық жерде өскендіктен қазақ тілін тез жетік меңгерген. Бірақ та нақты қай уақытта қай сыныптан бастап сөйлеп кеткенімді білмеймін. Бірақ та негізінде Арал қаласында 13 мектептің ішінде, қазақ мектептің ішінде бірақ орыс мектеп болған. Мен орыс мектебін бітірдім. Бірақ та орыс мектепті бітіргеннен кейін Ақтөбе қаласына оқуға түсуге барам. Орыс бөлімі ашылмай қалады. Сол кезде маған ұсыныс жасайды. Сен қазақ бөліміне тапсырып көр деп. Бірақ та ауызекі тілмен ғылыми түрде білім алу ол өте қиын нәрсе деп ойладым, өйткені айырмашылығы өте көп қой. Дегенмен қазақ бөліміне түсіп көрейін деген ойым болды, ата-анаммен ақылдастым. Және ағылшын тілін қазақ тілінде меңгерсем деген оймен оқуға түсіп кеттім. Қазақ тілді оқу орындарында әдебиет тапшылығы бар дейді. Бұл жалпы сөз шындығына ұласа ма, немесе бұл қауесет пе? Сіздің пікіріңізбен толықтай келісемін, оқулықтар жоқ демейін бар, бірақ аз. Жоғары деңгейде жазылған оқулықтар өте аз. Өйткені мен Алматыға көшіп келген кезде осыдан 4 жыл бұрын магистратураға түскен Қазақ ұлттық университетінде Әл-Фараби атындағы филология мамандығында. Өзім қазақ бөлімінде оқыдым, бірақ та ағылшын тілін меңгеру менің басты мақсатым болды. Негізінде оқулықтар ағылшын тілінде бар, ал ағылшын тілін қазақ тілінде оқу. Қазір өзім Қазақ ұлттық университетінде Әл-Фараби атындағы сабақ берем ағылшын тілінен. Менің топтарым орыс топтарында бар, қазақ топтарында бар. Бірақ та орыс тілінде жазылған оқулықтар бар бұл студенттерге. Қазақ тілінде білім алатын студенттерге оқулықтар аз. Егер де өзімнің мамандығым туралы айтатын болсам. Сіз өзіңіз білім алған кезде қиналған жоқсыз ба осыған байланысты? Қиналған жоқпын, мен өйткені емін еркін орыс, қазақ, ағылшын және неміс тілдерінде сөйлеймін. Сол себептен ешқандай қиындық болмады. Бірақ та менің жанымда, менің группаластарым, нағыз ауылдан келген қыз жігіттер, олар тек қана қазақ тілінде ғана білімді алуға үйренген мектептің кезінде ақ. Соларға орыс тілінде оқулықтарды оқу, соны түсіну, меңгеру өте қиын болды. Қазірде өзім студенттерге сабақ берген кезде маған жеңілірек. Өйткені мен өзім орыс тілінде оқып аламын, оларға барлық мәліметтерді қазақ тілінде өзім аударып берем. Оқулықтар жоқ өйткені. Сіз өзіңіз қазақ әндерін сүйіп орындайды дейді, домбыра тартады дейді. Өзіңіз қай әндерді сүйіп орындайсыз қазақтың? Халық әндері ме, немесе белгілі бір композитор ақындардың әндері ме, және де қандай күйтермелерді ойнайсыз, осы туралы айтып берсеңіз. Менің өмірімдегі өнер үлкен орын алады. Мен мектепте оқып жүрген кезде 5-ші сыныпта есімде сол күні музыкалық мектептен мұғалімдер келеді. Балалар бізде кім оқылар келеді деген сияқты сұрақ қояды. Мен өзім 5-ші сыныпта оқиым, жасым 10-да шығар, 10 шамасында. Сол кезде ата-анама барып, осындай музыкалық мектепке жазылсам екен деген ойым бар еді деп білдірген ойымды. Сол кезде мамам айтқан, фортепиано сыныбына барса деп. Мен музыкалық мектепке барған кезде фортепианода қанша жыл оқиды деп сұрағанымда 7 жыл деп айтты. Мен ол кезде 5 оқимын.
Мен деген жеті жыл бойы сол фортепианоны оқысам, мен қатты қиналып қалатын сияқты болдым деп ойладым да, бармайтын шығармын деп. Бірақ мама айтты, бар көр, балалардың қалай ойнайтынын. Сол кезде музыкалық мектепке барған кезде домбыраның үнін естідім. Ешқандай басқа ойым болмады, сол домбыраны естігеннен кейін мен осы сыныпқа жазылам, осы домбыраны меңгерем, үйренем деген ойым болды. Сол 5-ші сыныптан бастап 10-ші сыныпқа дейін 5 жыл музыкалық мектепте домбыра сыныпында оқыдым. Одан кейін көптеген ән байқауларына қатыстым, өзімнің арнайы композиторым болды өзіме қазақ тілінде ән жазатын. 5-ші, 6-ші сыныпта сол мектепте оқып жүрген кезде, кейін жоғары оқу орнына түскен кезде де көптеген жарыстарға қатыстым. Қазақ тілінен, ән байқаулары жағынан және басқаларынан айырмашылығы әрине өзге ұлттың өкілі қазақ тілінде сөйлегеннен бұрын домбыра тартып қазақ ән айтса, ол әрине үлкен әсер береді оған. Өзім нақты қай бағытты ұнатам деп айта алмаймын. Ол адамның көңіл күйіне байланысты шығар. Бірақ мен өзіме Мұқағали Мақатаевтың шығармалары ұнайды. Және өзім кей-кейде қолым тиіп жатқан кезде, домбыра тартқан кезде өзімде анда-санда өлең шығарып қоямын. Ән шығаратын қабілетіңіз бар ма өзіңізде? Иә. Мен орыс тілінде де, қазақ тілінде де, ағылшын тілінде де ән шығарамын. Өлеңдерді жазам. Бірақ енді домбыра болғасын орысша ағылшынша айта алмайсың ғой, қазақ тілінде. Бір қызықты оқиғаларға, жағдайларға түсіп қалған кездер болды ма? Қызықты оқиғалар әрине болады. Студенттік кез болғасын ол енді достық, махаббат деген сезімдер пайда болады. Сол кезде жиі жолдастармен қыдырып тұрған кезде, сыртынан бір жігіттер қарап тұрады. Ол мына қызбен қалай таңсақ екен деген сияқты оймен 10 минут отырады, 15 минут отырады. Мен қыздарға айтам, мынау жігіттер танысқысы келіп тұрған сияқты, бірақ та жақындалмай тұрған сияқты. Өзім барып көрейінші деймін, бірақ та олардың әңгімелерін естейм. Мына қыздарға қалай болады екен жақындауға, енді орыстың қыздары ғой, біз орысша білмейміз, ауылдан келген деген сияқты қиналып отырады. Ал мен өзім ашық адаммын, адаммен тез тіл табысып кетемін. Сол жігіттердің қасына барамын да, жігіттер қиналмаңдар, танысқыларың келе ме, танысайық, қазақша сөйлеймін деймін. Сол кезде осындай қызықты жағдайлар болып қалады. Таңғалып қалады шығар. Таңғалып қалады әрине, иә, күтпеген жерден. Сөз таба ала ма? Сөз тапқанда енді кішкене бір екі минуттай үндемей қалады да, содан кейін барып, сіз қайдан келдіңіз, қалай білесіз деген сияқты көп сұрақтарды қояды. Бірақ та менің сол сұрақтарға жауабым, менің туған жерім Арал. Осымен түсінікті болар менің қазақ тілін қайдан меңгергенімді. Мына байқауларға қатыстым деп айттыңыз. Байқаулар қазақ тіліне қатысты болды және де ән күй өнеріне қатысты болды. Осы туралы толықтыра кетсеңіз ме? Сіздің тапқыр достар деген жобаға қатысқаныңызды білемін. Басқа да қандай сайыстарға қатыстыңыз және ол сізге не берді? Қазақ тілінде болатын әртүрлі байқауларға жыл сайын кем дегенде 6-7 байқауға қатысатынмын. Ол кезде Ақтөбе қаласында тұрам. Ақтөбе қаласының әкімдігі жиі жіберіп тұратын сондай республикалық байқауларға, Астанаға, Алматыға жыл сайын бас жүлде алып келем. Жақсы сыйлықтар, жақсы құрмет, жақсы қарсы алады. Бірақ та жыл сайын барып тұрғасын жерде, сен қойсайшы басқаларға мүмкіндік бер. Сен жыл сайын бас жүлден алып кетесің, басқа да жастарымыз бар деген сияқты. Түбеде жүрген кезде ең басты сыйлығым, егерде материалдық жағынан айтатын болсақ, Ақтөбе облысының әкімдігі қазақ тіліне деген қосқан үлесі үшін маған автокөлікті сыйлады. Байқаулардың әбден сүйегін шағып, майын ішіпсіз ғой. Иә. Барлық сырқырларын меңгеріп алыпсыз. Иә. Енді қазір ол байқауларға қатысуға мүмкіндігім жоқ, өйткені бас жүлдені жеңіп алған адам қайтадан қатысуға жіберілмейді. Сол себептен мені көбінесе қонақ ретінде шақырады сондай байқауларға. Және осыдан 3-4 жыл бұрын алғаш рет үш тілін жетік меңгерген тілдарын деген байқау болды. Менің өмірімдегі ең қиын байқау сол шығар. Өйткені тапсырмалар жағынан да жан жақты болды. Тек қана тіл меңгеру жағынан емес, Қазақстан тарихы, Қазақстанның атақты тұлғалары деген сияқты, солардың барлығын үш тілде жеткізу керек болған. Сол әрбір өзінің туры 50-60 сұрақтан тұрады. Енді ол байқау мен үшін өте қиын болды. Біздің бағдарламамыз интернет қауымына арналғандықтан, біз интернетте кездесетін пікірлерді өзіміздің қонақтарымызбен талқылауға тырысамыз. Мәселен,
интернетте белгілі мақалалардың астында қалдырылған пікірлерді қарап отыратын болсақ, мен қазақ тілін меңгеріп бастап едім, бірақ мен бастапқы кезде дұрыс сөйлемегендіктен жанымдағылар күлді, мазақ қылды деп айтып жатады. Сондықтан мен комплекс болып қалды, мен тілді меңгермей қалдым деп басқа біреулерді кінәлап бастайды. Осыған қатысты сіздің көзқарасыңызды естігім келеді. Бұл сылтау ма, немесе шынымен де осындай құбылыс бар ма? Өкіншісі бар бізде Қазақстанда. Мәселен, басқа елдерге барған кезде ағылшын тілінде дұрыс сөйлемесең де сол жақтың, сол жақта тұратын адамдар, сол халық саған сыни көзбен қарамайды. Керісінше, сен білмей қалған нәрсеңді үйретіп. Ал бізде біздің менталитетімізге байланысты ма, бұны білмеймін. Бірақ та қазақ тілінде дұрыс сөйлемеген адамдарға бір түрлі көзбен қарап, ол адам әрине қысылады, мен дұрыс айтпадым ба, менің бір айтқан сөзімде бір қателік болды ма деген сияқты. Әрине, бұл адамның ішінде тұрып қалады да, ары қарай сөйлегісі келмей кетеді. Екіншіден, мен қазақ тілін үйренуді бастап едім, одан кейін болмай қалды, мен оқулықтарым дұрыс емес, мұғалімдерім дұрыс емес, одан үйренбей ақ қойсам жүре берейін деген сияқты пікірлер бар. Ол пікір бізде де орын алады, бірақ ең бастысы адам ерінеді. Егер де нақты өзіне мақсат қойса, мен білгім келеді, сөйлегім келеді, енді мейлі 2 жыл демей ақ қояйық, жарты жылдың ішінде бастапқы сөз қорын жинауға болады. Біздің мемлекетті басқарып отқан қаншама жақсы білімді азаматтарымыз бар. Бірақ та кемшілігі сол қазақ тілін білмейді. Кейде теледидарды қарап, бағдарламаларды өзім таңғалам. Бұлар қалай халықтың алдында ұялмай, дұрыс қазақ тілінде өз ойларын жеткізе алмай, сол жазылған нәрсені оқи алмай тұрады ғой. Сонда өз тілінде, өз жерінің тілінде, өз анасының тілінде сөйлей алмайтын азаматтар біздің елімізді қалай басқаратынын мен түсінбеймін. Бұған дейін Егемен Қазақстан газетіне берген мақалаңызда қазақ тілі одан әрі даму үшін конституциямыздағы 7-ші бапты түзету керек деп айтқан екенсіз. Біз білеміз, осыған дейін 138-дің хаты қоғамымызда орын алды. Ол жерде де осындай талап көтерілген болатын. Енді сіз қалай ойлайсыз, егер де шынымен белгілі тармақ конституцияны ата заңымыздан алынып тастап жатса, бұл жағдайды түзете ала ма? Сол тармақтан ресми тіл орыс тілі деген сөзді алып тастайтын болса, мысалы мен қазақ тілін білмеймін дейік, жұмысқа бардым. Жұмыс берушінің негізгі талабы менің қазақ тілін білу. Егер де білмесең, айлығының 30% ұстаймыз. Өйткені заңға сәйкес осындай сөз жазылған. Онымен сен келіссең де, келіспесең де осы. Өйткені заң жүзінде осындай жағдай. Мен әрине өзімді қинап, қалай болса да, еш адам өзінің ақшасынан айрылғысы келмейді. Әрине жұмыс істегесін жерде. Амал жоқ, үйренеді. Ақша керек пе? Керек. Өмір сүру керек пе? Керек. Ол 30% жерде жатқан жоқ. Тек сол жағынан адамға сабақ беру керек сияқты. Барлығына бірдей деп айта алмаймын. Енді ол қай жылда, 5 жылда бола ма, 10 жылда бола ма, айта алмаймын. Бірақ та болу керек осындай. Осындай талап қою керек. Барлық біздің Қазақстанда тұратын халқына да. Мүмкін маған қазір қарап жатқан жандар ренжейтін шығар. Я, өз ауылдық жерде тұрғасын, қазақ тілінде сайрап тұрғасын, сондай пікір айтып жатқан шығар деп. Біз өзіміз, мысалы, басқа ұлттың өкіліміз, біз үйрене алмаймыз, бізге қиын дейтіндер де бар шығар. Менің сөзімді жақтайтын да, жақтамайтын да бар шығар. Бірақ та негізінен мақсатқа жету үшін әртүрлі жолдар бар. Қазақ тілін біздің елімізде дамытып, халық жетік меңгеру үшін осындай заң жүзінде талап қою керек. Адам қорыққанда ғана, жанын қиналғанда ғана сол мақсатқа қол жеткізеді. Ал бұлай біз ауызша айтай берсек, жарайды қазақ тілі, орыс тілі ресми түрде қалай берсін, өйткені біз көп ұлтты мемлекетпіз деген сияқты келсем оған. Бірақ та егер де нағыз Қазақстанның бірде бір азаматы қазақ тілінде сөйлесін десек, заң жүзінде осындай нәрселер қарастырылу керек. Әлі де сол пікірді ұстаймын. Қазақ тілі ұлтты біріктіруші фактор деген пікір бар қоғамда. Сіздің болжамыңызды білгім келеді.
2020 жылы Қазақстан азаматтарын 95% қазақ тілін еркін меңгереді деп айтып жатады. Сіз осыған қалай қарайсыз? 2020 жылға дейін орындалады деп айтпаймын. Өткені қазірдің өзінде 2013 жыл. 7 жыл. Алдымызда 7 жыл бар. Артымызда тәуелсіздігіміздің 20 жылдығы бар. 20 жылды да жасалған әрекеттер көп болды. Мақсаттарымызға да біраз қол жеткіздік. Бірақ та соның өзінде тіл мәселесі әлі күнге дейін бір қалыпты емес. 7 жылдың ішінде ертеңнен бастап орындалады деп айта алмаймын. Мемлекеттік бағдарламалар да көп болды. Шетелден арнайы шақырып атқан қонақтарымыз да көп болды. Өзімнің бір репортажымда көрсеткенмін. Есімі қазір есімде емес. Бір ресей филологын шақыртқанбыз. Петров ба? Петров. Сол кісі 14 тілде сөйлейді екен, соның ішінде қазақ тілі бар екен деген сияқты. Сол келіп, мен айтам осы біздің халықта ұят болу керек қой кішкене болса да. Біздер Қазақстанда тұрып сөйлегеніміз енді, ол түсінікті нәрсе енді. Қазақ жерінде тұрдық, достарымыз қазақ болды, қазақша сөйлеп кеттік. Бірақ та сонау ресейден филологты шақыртып, құрметті Петров мырза, сіз біздің халыққа қазақ тілін үйретіңізші деген ой, мен үшін сұмдық нәрсе ол. Ресейден маманды шақыртып, қандай ұлт болса да мейлі, бұл жерде енді нақты айтсақ, орыстың өкілі Ресейде тұратын бірақ. Соны шақыртып, сол кісіге біз ақша төлейткенбіз, біздің қазақтар, сонау ғана жоғарыда отқан қазақтарымыз, азаматтарымыз, үлкен ағаларымыз. Бір бағдарламасында олар Түркияға барып келіпті. Білмеймін әйтеуір, миллиондаған бір қаржы төлеген шығар сол кісіге. Сіз Петров мырза бізге осындай сабақ беріңізші. Мінекей біздің әртістеріміз де бар, парламентте отыратын азаматтарымыз да бар, бір атақты тұлғаларымыз да бар, халықтың алдында жүрген азаматтарымыз бар. Олар қазақ тілінде сөйлемейді, бірақ та міндетті түрде сөйлеу керек. Сіз білетін, сіз Ресейден келіпсіз ғой. Мына ақшаңызды алыңызшы. Осы ақша міне сіздікі. 14 күннің ішінде біздің мына азаматтарымызға қазақ тілін үйретіп беріңіз деп. Петровтың сабақтарының әсері болды ма? Енді бір филологтың өзінің әдісі әдістемесі болады. Оның көз қарасы енді басқаша. Айырмашылық әрине бар. Мысалы, менің студенттеріме ағылшын тілін үйретуімнің әдісі басқа. Өткені мен менталитет жағынан, ұқсастықтары жағынан деген сияқты салыстырам. Сол ағылшын азаматы бізге ағылшын тілін үйреткен. Ол басқаша, көз қарасы мүлдем басқа. Енді ол Ресейде тұрып, жай ғана қазақ тілін меңгеріп алған азамат қой, бізге келіп соны үйретеді. Бірақ та ар жағында қандай салт дәстүр, еліміздің қандай жан, халқымыздың қандай менталитеті бар деген нәрсені ол білет деп мен айта алмаймын. Анна, біз бағдарламамыздың соңында көрермендеріміз үшін қонағымыздан 3 кеңес сұраймыз. Қазақ тілін меңгеру үшін 3 негізгі қадам қандай болу керек сіздің ойыңызша? Құрметті көрермендер, көп кеңес айтудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Кітап оқу керек, араласу керек деген пікірлерді де естіген шығарсыздар, бұл айтылған нәрсе. Бірақ та менің ойым қазақ тілді меңгеру үшін, қазақ тілінде сөйлеу үшін алдымен әрбір азамат, біздің елімізде тұратын әрбір азамат, өзінің елін, өзінің жерін, сіз өздеріңіз қалай ата-аналарыңызды сүйесіздер, достарыңызды қалай сүйесіздер, алдымен өздеріңізді қалай сүйесіздер, солай елдеріңізді сүйуіңіз керек. Қаншалықты сіздер елді жақсы көрсеңіздер, Қазақстанды, соншалықты сіз өзіңізді жақсы көресіз. Қаншалықты сіз өзіңізді жақсы көресіз, соншалықты сіз қазақ тілін меңгересіз. Кез келген адам қалай қазақ тілінде сөйлейді, сол адам өзін солай сүйеді екен деп, мен сіздермен танысқан кезде өзіме сондай қорытынды жасаймын. Қашанда іздену жолында болыңыздар, қашанда өздерің оқитын жерлерін оқып, тыңдайтын жерлерін тыңдап, қарайтын жерлерін қарап, өздеріңізге әр нәрседен сабақ алуға тырысыңыздар. Анна, бағдарламамызға қонақ болып келгеніңізге үлкен алғысымды білдіремін. Бүгінгі сұхбат өте салмақты, қызықты болды, және бүгінгі бағдарламамыздан кейін қазақ тілін меңгеруге бел буған көрермендеріміздің саны артады деп кәміл сенемін. Сізге үлкен рахмет. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек сәттілік тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермен,
Бағдарламамыз тамашылағандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіремін. Біздің бағдарламамыз бүгін соңына жетсе де, алдағы уақытта талай бағдарламаны көріп тамашалайсыз. Келесі аптада сау-саламатты жүздескенше.